Марс роботпен зерттеу арқылы көне тіршілік ізі табылуы ықтимал ең жақын орын екені белгілі. Perseverance роверы Езера кратері аты жерге қонады. Езера кратері өте қызық жер. Бұл кратерде кезінде көл болған. Марстағы көптеген кратерлер ішінде ежелде көл шалқыған болуы мүмкін, бірақ олардың ешқайсында көл болғанның нақты дәлелі жоқ. Онда құйған арна және сыртқа аққан арна бар. Демек, ол толы болған, кратер суға толған. Езеро Марстағы дельта шөгінділері ең жақсы сақталған кратердің бірі. Бұл микроорганизмдер тіршілігіне тамаша орын. Сондай-ақ осы микроорганизмдер сақталуына да тамаша орын. Сөйтіп оларды қазір миллиардтаған жылдан соң табаламыз. Көл ландшафты, тамаша сақталған дельта және алуан минералдар теңдессіз үйлесім тапқан Марстағы бірден бір орын Езеро кратері. Ол қонуға әбден лайықталаң. Perseverance миссиясының басты міндеті Марс астробиологиясын зерттеу. Атап айтқанда, Марста тіршілік болған болмағанын анықтау. Perseverance роверінің дизайны Curiosity-ге өте ұқсас. Бірақ біз оған мүлде жаңа ғылыми аспаптар қостық. Және бұл аспаптар биосигнатуралар іздеу үшін арнайы таңдалған. Біз өзімізбен микрофондар алдық. Адам тұңғыш рет басқа планетада ести алады. Perseverance пен ғарыштық технологиядағы үлкен тәжірибе аттанды. Тікұшақ, оның аты Ingenuity. Perseverance-тің Curiosity-ден басты артықшылығының бірі, ол өз бетімен күніне 200 метрге дейін жол жүре алады. Ровер жүріп келе жатқанда, Марстағы жолдың картасын сүзумен болады. Ғалымдар Марс құпияларын толық ашу үшін жерге Марстан үлгі әкелу қажет дейтін. Сонымен Марс 2020 үлгілер бұрғылап кішкене түтікшелерге салады. Сосын олар жеке түтіктерге тығындалады. Үлгілер планета бетінде алып кететін миссияны күтеді. Ол алдағы жылдары ұшырылар деп үміттенеміз. Үлгілер жерге 2031 жылға қарай жеткізілуі мүмкін. Perseverance әлемдегі орнымызды ұғудағы өте маңызды алғашқы қадам. Сондай-ақ Марсқа зерттеушілер жөнелтуге апарар баспалдақ.